Бисмиллахир Рахманир Рахим. Алхамдулилллах вассалату вассаламу аля расулиллах. Амма бадд. ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, құрметті жамағат. Мұсылман адам Құранға еруі керек. Құранның бұйрықтарын бәрігін соңынан жүруі керек. Яғни Құранды басшылыққа алуы керек. Және мұсылман адам пайғамбар саллаллаху алейхи уасаламның сүннатіна ұюы керек пайғамбардың мен солған қалай екен соған ұйымыз дейді ғой артынан ереміз қалай жасаса оны солай жасаймыз сосын қо... біз сахабалар мен табииндар сахабаларды білеміз ғой иә пайғамбардың көзін көріп пайғамбарымыздың кезінде ислам дінін қабылдап пайғамбарымыздан дәріс үйренген осы кісілердің сахабалар және сахабалардың көзін көрген тәбииндердің мінездерімен құлықтанамыз солардың қандай мінездері бар еді қандай мінез құлқы бар еді соларды үйренеміз және салихалы адамдар өткен ғой әулиелер ә? о тақуа кісілер міне солардың көркем әдебі мен әдебін біз де сақтаймыз жақсы түсіндік яғни құранда бұйырылған алланың бұйрықтары ол парыз оны өзгерте алмаймыз біз оған қалай да болса соған мүлт жібермейміз пайғамбар саллалаху алейхи уасаламның сахаба сүннеттерін пайғамбар саллаллаху біз оны да барынша мүлт жібермей орындауға тырысамыз ал сахабалардың табииндердің жолы ше соларды да біз бойымызға сіңіріп өзімізге мінез қылып құлықтанамыз сонымен сосын әулиелердің әдептері бар ә? салихал адамдардың біз солармен не істейміз әдептенеміз Мысал қалайық. ең төменнен бастайықшы мешітте аяқ созып отыру не болмаса үлкен кісіге қарай аяқты созу қалай болады әдепсіздік. міне әдепсіздік болады ол құранда үлкен кісіге аяғыңды созба деген сөз бар ма не болмаса құбыла қарай аяғыңды созба деген сөз бар ма жоқ ол аяғың соза бересің ана не құранда хадисте жоқ бірақ салихалы үлкен кісілердің әдебі үлкен кісіге қарап аяқ созбаймыз үлкен кісіге қарай былай қолымызды бүйтіп шошайтпаймыз дұрыс па мысал көрсетудің өзі ұялып тұрмын сыртқа көрсеті қолыңды бүйтіп үлкен кісіге болмайды былай көрсетеміз ә үлкен кісіні әдебі бар сол сияқты құбыла қарай аяқты созбаймыз отырған кезде лажы барынша жүзімізді құбылаға қаратып отырамыз деген сияқты әдептері бар қайтадан келеміз басынан алла тағаланың бұйрықтарын мүлт жібермей орындаймыз құранда намаз оқы деді ораза тұт деді зекет бер олардың бәрін орындаймыз пайғамбар саллаллаху аей сүннаттары бар барынша тырысамыз пайғамбардың сүннеттарі кейбір сүннеттер қалып кетіп жатады бірақ барынша соны бірен кейде қалып кетіп жатыр бірақ барынша оны ұстауға тырысамыз солай ғой мисвакпен жүру деген сияқты кейде кейде мисвак аузымыз тазаламай шығып қалып жатамыз бірақ барынша тазалап келуге тырысамыз деген сияқты кейін сахабалардың көркем бір әдептері бар пайғамбардың алдында дауыс көтеріп сөйлемейді мешіттің ішінде дауыс көтеруге болмайды мәселені құранда да енді бұйырылған сахабаларға айтылды ғой енді солармен бізде мешіттің ішінде айқайлап сөйлеу күнә емес о ына жақтағы кісіні айқайлап пәленше ай деп бірақ мешіттің ішінде өзінің бір әдебі бар а, не көркемлігі бар соны біз жасаймыз мешіттің ішінде айқайлап сөйлемейміз шуламауға тырысамыз сол сияқты үлкен салиқалы кісілердің әдептері бар мешіттің ішінде олар ұйықтаса үйің бар ғой үйіңе барып ұйықтасайшы дейді мешіттің ішінде не ол ұйықтап жатырсың үйің жоқ па мешіттің ішінде қаншама адамдар намаз оқиды а сен ұйықтасаң сенімен бірге келіп тағы біреу ана жерге жатып ұйықтайды деген сияқты бұл көркем әдептері бар дұрыс па соның ішінде біздің бүгін айтайын деген нәрсеміз құранды тыңдау бар құранды тыңдау қандай дәрежеде соны шамамыз келгенше айтып өтеміз жақсы ма құран оқылған кезде құранды тыңдау мәселесіне келеміз құранда алла тағала араб сүресінің екі жүз төртінші аятында асаиудді яғни құран оқылған кезде құран қашан тиләуат етілген кезде құран қашан оқылған кезде оныған құлақ салыңдар тыңдаңдар оны уәәнситу тынышталыңдар мүмкін сонда алланың мейіріміне қол жеткізерсіңдер дейді жәннатқа кіруге тек қана алланың рахматымен кіреміз иә мына оқыған намазымыз құлшылығымыз ол алланың берген нығметін алдда түкке тұрғысыз соларын арқасында біз не алланың мейіріміне кенелеміз деген үмітіміз бар намазымыз даен бір әйтеуір сенім артатын нәрсеміз ғой мүмкін осыған мен алла тағала мейірімін төгіп қалар деп жүрміз соның ішінде алла тағала бізге өзі үйретіп жатыр құран оқылған кезде тыңдаңдар да тыныш отырыңдар мүмкін сонда алланың мейіріміне қол жеткізіп қаларсыңдар дейді осы аятты осы ғым, ғым, аяттан ғалымдарымыз құран оқылған кезде оған оны тыныш тұрып құлақ салу міндет екендігін айтқан екен ал ханафи мазхабында біз анау имам мына жерде фатиха сүресін оқып жатқанда біз артынан оқымай тұрамыз ғой дұрыс па имам шыққан кезде біз арттағылар фатиха сүресін ғана оқымаймыз жаңағы фатиха сүресін артынан жаңағы зам сүрелерін де біз оқымаймыз осы аятты негізге дәлел қылып алған екен басқа мынау іштен оқылатын намаздарда да мына жақта имам ішінен фатиха сүресін артынан зам сүресін оқып жатқанда арттағы ә, оны тыңдаймыз осы аятты дәлел қылып алады екен түсінікті ғой енді осылардан біз жалпы құран алланың сөзі алланың кәләмі екен оны оқу керек тыңдау керек үйрену керек оған амал ету өте қажетті екенін біліп алуымыз керек әрбір нәрсенің осы құрандағы әрбір аятты үйреніп алып оның түбіндегі үлкен бір мағынасын білу арқылы адам бір ләззат алуы мүмкін сондықтан әрбір мұсылман құран оқылған кезде құранға құлақ салуы керек оған әдепсіздік жасап құран оқыса қойшы деп одан басқа мына жақта әңгімелесіп отыру ол дұрыс болмайды мәселен біздің жаңа бір көркем әдептерімізді айтып жатырмыз салиқалы кісілердің әдебінде қандай мына жерде үлкен кісі сөйлеп жатса ана кісінің үстінен сөйлеп мына жақта өздері сөйлесіп кету әдепсіздік болады бұрынғы кездегі аталар сөйлеп отырғанда ана жерде жастар өздерімен өздері сөйлесіп жатса мына жақтағы кісілер ей тәйт деп тыып тастайтын еді да? үлкен кісі сөйлеп жатыр сен қалай олардың сөзін тыңдамасаң шығып кет деп ұрысатын еді сондай бір әдептер бар құран ол әшейнгі бір үлкен кісінің сөзі емес ол алла тағаланың сөзі ол оқылған кезде тыңдалуы керек осы құран аяттары түсіндіріліп айтып жатқан кезде де оны тыңдау керек имам хұтпаға шығып уағыз айтып жатқанда тыңдаймыз да енді бір қатты мәжбүрлік болып жатпаса жалпы негізі уағыз айтылып жатқанда тыңдау керек тыныш отырып тыңдау керек негізі өзі әдебі әдептілігі осы орысшалап айтқанда мәдениеті культурасы абдуллах ибн масу айтады абдуллах ибн масд анху айтады бір күні алла елшісі маған бір құран оқып берші деді сосын айттым иә алланың елшісі сізге түскен нәрсені мен өзіңізге оқып берейін ба мен сізге оқып беремін ба дегенде иә деді мен осы құранды менен басқа бір адамдар оқығаны тыңдағанды ұнатамын деді сөйтіп мен ниса сүресін оқып бастадым сөйтіп ниса деген осы аятқа келгенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жетеді деді осы жерден деді яғни тоқта деді сол кезде бүйтіп қарасам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уа саламның көзінен көзіне жас толып тұр екен дейді осы бір хадисті бүйтіп терең қарасақ алла елшісі абдуллах ибн масудқа өзі оқытып оны тыңдағандығын көріп бізде сол құранды өзіміз ғана оқы емес біреу оқыған кезде де соны тыңдап отыру керек екендігін түсінеміз алла елшісі әрбір құран оқылған кезде оның мағынасына терең бойлап оны пікірлеп тыңдайтындығын білеміз енді осы хадистен алатын пайдаларымыз пайғамбарымыз саллаллаху аеи өзінің сахабаларының кейбір құран оқып бер деп айтады екен тыңдайды екен сондай ақ алла елшісі басқа біреулерден де осындай құранды тыңдағанды жақсы көреді екен ұнатады екен бізде пайғамбарымыздың сүннетін орындайық та басқа біреу құран оқыған кезде соны тыңдауды ұнатайық пайғамбарымыз қалай тыңдады біз де соны сол бір көркем ә, пайғамбарымыздың көрсеткен сүннеті бойынша тыңдайық алла елшісі құран кәрімді тыңдағанда көздеріне жастылатын толатын еді оның мағынасына терең бойлаған кезде біз де соған тырысайық мағынасын терең ойлап түсінуге тырысайық сондай ақ <coughs> бұл хадистен білетініміз абдуллах ибн масут анху. пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның алдында қандай абыройлы кісі еді пайғамбарымыз жақсы көретін құран оқы деп айтатын демек бұл өте ғалым болғандығын білеміз сондай ақ пайғамбарымыз саллалаху хи аслам сахабаларының ішінде құранды ең жақсы оқитындары болған солардың ішінде убай ибн кааб деген сахаба болған убай ибн кааб есімізге сақтап алайық убай ибн кәб бұл кісі пайғамбарымыз сахм заманда құранды жақсы оқумен ерекшеленетін еді еті. ана білесіздер ғой иә тарауих намазының үкімінде де омар баимам қылдыда барлығын жинап осылай оқыды сол

соны оқып беруімді бұйырды алла тағала дейді ғой сол кезде уба айтады менің атымды атады ма не алла тағала менің атымды атады ма деп сұрапты ғой сонда пайғамбарымыз иә деген ғой ана кісі жылап ғой қараңызшы алла тағала ол есімін атаған не деген абырой иә қазір менің атымды атаса мәссаған <laughs> керемет қой бірақ бірақ а, не ғой құранда айтады ғой мені еске алыңдар менде сендерді де еске аламын дейді алланы де еске алайық біз, ол да бізді еске алады сондықтан осы хадистерді оқи отырып құранды тыңдап тұру мұстахаб амал жақсы көрілген амал екендігін біліп алуымыз керек Ө, және Ө, барша біздің өткен ғалымдарымыз құран оқылғанда тыңдайтын болған құрмет көрсететін болған мынау медреселерде оқыған әсіресе қарилық медреселерде оқыған кісілерден сұрасаңыз шәкірттерден сол жерде оқған қарилардан сұрасаңыз құран оқылып жатқан кезде бәрі тыңдайды құран оқылып жатқан кезде жатпайды баяғы бәріміз сол медреседе оқығанда құран оқылып жатса бірден отыра қалатынбыз жатуға болмайды хадис айтылып жатса да жатып тыңдамай бірден отыра қалатынбыз құрмет ретінде ә? анау бұрын кезде аталар тіпті азан айтылып жатқан кезде жатқан адамдар отыра қалатын сөйтіп тыныш тыныш тыңдайтын азан айтып жатқан кезде сөйлемейтінбіз құран оқылып жатқанда вообще дауысты басатынбыз тіпті хадистер <coughs> айтылып жатқан кезде дауысымызды төмен тіпті сөйлемей тыңдау керек оны бұл құранға деген құрмет егер біреу сөйле сіз сөйлеп жатсаңыз ана жерде отырған бір інілеріңіз сіздің сөзіңізді тыңдамай сіздің үстіңізден таптап сөйлеп жатса сізге де онша дұрыс емес бір құрметсіздік болып есептеледі әсіресе мына үлкен кісілер мына үлкен жерде бір жақсы өздерінің өсиет насихатын айтып жатқанда мына жақта болмағыр сөз сөйлеп тұрған адам былайша айтқанда ол үлкен кісіге құрметсіздік ал алла тағаланың кәлем оқылып жатқан кезде бұл жерде үлкен сөздер айтылып жатқан кезде сөйлеп жату оны тыңдамау үлкен әдепсіздік болады екен ал оны тыңдау бұл әдептілік көрегенділік болып табылады екен сондықтан құрметті жамағат құран оқылған кезде барынша тыныш отырайық және осы сөздерді басқаларға да жеткізейік мына мен шамам келгенше мына жерде қазір бір жүз шақты кісі осы жерге жиналды сол кісілерге мен айтып отырмын шамам келгенше бірақ сіздер де жеткізіңіздер осы әдептілікті үйретейік бұл алланың кәләміна құрмет көрсетейік не нәрсеге адам құрмет көрсетпесе қадірін білмесе алла тағала оны алып кете салады құранға құранның қадірін білмей қадірлемесек алла тағала оны бізден алып кетуі мүмкін сондықтан құранға құрмет көрсетіп жүруші пенделерден болуымызды нәсіп етсін уа ахиру дауана ан альхамдулиллах аллаху акбар